Hayırlı gün ardaqtı ağayın. Karatau dombıraşlık dəstürünün en körnekti tulğası Sügür Əliyulu. Sügürdün qobuz sazın dombıra küyümen qabıstıra bilüü küyçilik önerde ülken jañaşıldıq boldı. Bizdin bugünkü xabarımız Sügür küyşinin murası jaylı bolmaq. Studiyamızdın qonağı Sügür küylerinin asqan şeber orındaushısı Janğali Jüzbay. Jäke, studiyaga hoş geldiniz. Jaqsı. Rahmet. Bu endi bizdin ataqlı jazuvchi osı küytanuvdagı bir keremet ädebi mura qaldırıp ketken kişi Täken Älimqulov qo. Sol Täken Älimqulovtun ker tolğau deyitin bir hikayeti bar. Sonda bütün sozaqta Sügürdün ker tolğauın ker tolğauının tarawı köp, biraq onun içinde Atabek Asılbekovtun tartqanı bölek dep tänti bolıp ketet. Енді шынында да кер толғаудың тараулары көп. Оның ішінде ең классикалық түрі Жапекен Жаппас Қаламбаевтың шерткені. Болса болмаса Жаппас Қаламбаевтың шәкірті генерал Асқаровтың шерткені де бөлек бір төбе, бір тарау. Бұл кер толғаудың ел ішінде өзі тараулары бар. Сондықтан ана екі күйдің атын қатар атайтын содан мына созақта теріскейдің елінде тоғыз тарау кер толғау деп екеуін қатар айтады, тақпақтап айтатындар бар. Сонда тараулы күйлер осы деген ғой енді. Sonun içindeki bir tarafın tartıp vereyim.
Sügür şağırmaşılığındağı bir ayşıqtı tuğundalardın bir şalkıma. En şalkımanın bizge jetken bir neşe nusqaları var. Sonun içindegi Sügür küylerinin en asqan orında uşu Tülügün Mumbek Baksakal'dan tartuğu odan gen Sügürdün küylerin alğaş yetkizgen Qobuşçı əri Donbıras Şatpas Kalanbayıp'tı nusqalar. Şimdi olsa şalkıma küyüne kezek berip Şalkıma küyü jönünde əngimemizi jalğastırsaq. Жақсы. Бұл да бір төбегейлердің бірі ғой шалқыма деген. Бұның жаңа орындаушыларының атын атап жақсы бір деректерді ойға түсіріп отырсың. Мұрат рахмет. Себебі шалқыманы ең алғаш орындаған Жаппас Қаламбаев. Сосын күйтабаққа да жазған. Бір емес, екі рет күйтабаққа жазған. Біреу әлгі патефонның күйтабағына жазған, екіншісін кәдімгі винил пластинкаға жазған. Шалқыма күйінің аттарын әр түрлі қойып жазады. Басында Бал Браун деп тартылып жүрді. Одан кейін Ақжелен деп тартылып жүрді. Одан кейін сол Шалқыма деп тартылып жүрді. Осындай әр түрлі атаулармен аталып жүрді бұл күй. Өзіңіз білесіз, бұны Қаратаудың қос қыраны ғой. Төлеген Момбеков пен генерал Асқарбек осы күйді алашқа даңқын жайды. Сүгірдің мұрасы. Оның ішінде мына төкеңнің тартқаны бөлек еді. Төкең тартқанда жорғалатып, әңгімелетіп тартатын. Ал енді мына генерал Асқаровтың тартуы, генерал Асқаров болса шалқыманың екі түрін тартатын. Екі түрін тартады, сол екі түрінде сол Нұртай Жаңбыршиевтен үйрендім деп жүретін. Сондықтан шалқыма ерекше күй, ендеше соның сол генерал Асқаровтан үйренген бір тарауын орындап берейін. Thank you.
Ұлытау өңірінде өмір сүрген Мафруза дейтін атақты өзі әнші, өзі күйші, сонда өнерлі қыз болады. Арқаға аты жайылған. Сүгір Мафрузаға үйленбеген, Мафрузаға сөз салу дегенде оның ойында болмаған. Бірақ Мафрузадан бөлік, өнері Мафрузадан кем емес. Бір ақын қызға, әнші қызға үйленген. Шудың бойындағы, ол Сүгірдің ұрпақтарының бәрі содан тараған. Бірақ ол да жастай, жаңағы сол кезде сұлулығы ерекше болғаннан кейін сол көз түйіп қайтыс болды деген әңгіме бар, сол Сүгірдің әйелі. Өсі бір оқиға, өсі бір деректер бір-бірімен араласып кеткен кезде біздің халықтың арасында, әсіресе мына күйшілердің арасында бұл аңыз болып тараған ғой. Шынында да жаңағы өзінің жан-жарын жоқтаған екі күйі бар. Біреуі өзің жақсы білесің, Мұрат, Майдақоңыр атақты. Біреуі Назқоңыр. Ендеше Жанғали аға, Назқоңыр күйін тартып берсеңіз.
Сүгір атамыз оң бұрауымен қатар теріс бұрауда да бірнеше күйлер шығарды. Осы бай жігіттен кейін, тәттім беттен кейін осы бір теріс бұрауға жақсы бір үлес қосып осыған бір тамаша туындылар шығарып кеткен Сүгір атамыз. Енді Сүгір шығармашылығындағы аққу, тоғыз тарау, осы сарындағы күйлер теріс бұрауда келеді. Ал енді осы аққу күйінің де бізге жеткен бірнеше нұсқасы бар. Жаппас Қаламбаевтың тартуында, одан кейін генерал Асқаровтың тартуында. Ал енді осының қосымша тарихтары бар ма? Сүгір атамыз осыны неге арнаған екен? Сол жөнінде айта кетсең. Көктемде аққулар келіп қонғанда, содан кейін күзде, қарашада аққулар қайтқан кезде, мына Шу өзені ол кезде алып өзен болған ғой. Сол Шу өзенінің арнасына қонған үйрек қазды ата деген сол кезде арнайы келіп науқан жасап кәдімгі арнайы мергендерін сайлап сол орыстың аңшылары кәдімгі арнайы ұжыммен келіп жата жастана келіп аққу ататын көрінеді сол кезде. Сүгір соны көрген деседі. Көрген қатын наразы болған, наразы болып отырып осыны күйді шығарған дейді. Қарап тұрсаңыз мына біз тартатын классикалық Ықыластың қобыздағы аққу күйінен Сүгірдің күйінің тақырыбы мүлде басқа, мазмұны да басқа. Оның ішінде қазіргі сол өзінің заманындағы әйтеуір бір оқиғаларға деген өзінің протесті бар, қарап тұрсаңыз. Сондықтан бұл өте күрделі күй. Осындай деректер қалған енді. Аққу күйін тартып берсеңіз.
Al Жаңғали аға, Сүгір атамыз жайында өз ойыңызды ортаға салып, Сүгір атамыздың күйлерін көрермен жұртшылыққа келістіріп ондап жеткізіп жатқаныңызға мыңда бір алғыс айтамыз. Қадірлі ағайын, біздің бүгінгі хабарымыз Сүгір атамыз жайлы осымен тәмам болды. Келесі кездескенше аман сау болайық.